Алматыдағы өсімдік әлемі жинақталған бірден-бір таңғажайып мекен әрі демалыс орны ботаникалық бақ. Алатаудың еңсі жазылған етегінде бой түзеген бұл жердің әдемілігіне сөз жетпейді. Олай болса, біз бүгінгі хабарымызда осы жасыл аумаққа сапар шегеміз. Ендеше Алматы Лайф басталды. Балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайынан. Армысыздар, құрметті көрермен, Алматы қаласының бой тұмарын айналған көрсең көздің жауын алатын көрікті жерлерімен рухани байытатын көне тарихи ғимараттарына саяхат жасауды жалғастырамыз. Егер сіз шаһарымызға алғаш келген мейман яки турист болсаңыз, онда бұл бағдарлама сізге көмекші құрал болмақ. Алматы сұлу, Алматы ғажап. Жасыл желекке оранған шаһардың көркін сөзбен суреттеу аздық етеді. Оны көзбен көру қажет. Қаланы әдемлендіріп тұрған ең әуелі ол тұмса табиғаты. Бүгінгі бағдарламада бізбен бірге сапарлаған жанның туған жердің осынау тәңір тартқан тамаша табиғатына тамсанатына сөзсіз. Алматыдағы өсімдік әлемі жинақталған бірден-бір таңғажайып мекен әрі демалыс орны ботаникалық бақ. Алатаудың еңсі жазылған етегінде бой түзеген бұл жердің әдемілігіне сөз жетпейді. Олай болса, біз бүгінгі хабарымызда осы жасыл аумаққа сапар шегеміз. Ендеше Алматы Лайф басталды. Алматы қаласына алғаш рет ат басын тіреген қонаққа, міне Алматының мынандай ғажап орталығы бар деп мақтанышпен көрсететін жері ботаникалық бақ. Жайнаған жасыл әлемнің мекен жайы жанға жайлы жерде орын тепкен. Оң қапталында Қазақ ұлттық университеті орналасса, сол жағында Атакент көрме орталығы. Жоғарғы бөлігінде Әл-Фараби даңғылы, төменгі тұсында көлденең көсілген Тимирязев көшесі. Бір қарағанда ботаникалық бақты барлығы осылайша қаумалай қоршап, алақанға салып, аялап тұрғандай көрінеді. Аумағы 103,6 гектар жерді алып жатқан ботаникалық бақ 1932 жылы ашылған. Содан бері жанға жылу, тәнге рахат сылап келеді. Өткені мұнда жұпар иісі аңқыған гүлдер, неше түрлі өсімдіктер және ағаштар бар. Сондай ақ ботаник ғалымдар үшін ғылыми жұмыс жазуға таптырмайтын мекен. Алматы ботаникалық бағы, ботаника және фито жер сүндіру институты құрамындағы ғылыми зерттеу мекемесі. 1967 жылға дейін КСРО ғылым академиясының қазақ филиалының республикалық ботаника бағы деп аталды. 1967-1994 жылдары өз алдына дербес ғылыми зерттеу мекемесі құқында болды. 1995 жылдан бастап ботаника және фито интродукция институтының құрамына енді. Теңіз деңгейінен 850-940 метр биіктікте орналасқан. Есентай және Үлкен Алматы өзендерінің аралығында бой түзеген. Қазақстанда табиғи климаттық ерекшеліктеріне байланысты 6 ботаникалық бақ бар. Олар Ақтау, Маңғыстау, Жезқазған, Алтай және Балқаш өңірлерінде орналасқан. Ал солардың төрінде топ бастап тұрғаны Алматы қаласындағы біз тілге тиек етіп отырған ботаникалық бақ.
Ботаникалық бақты сөз еткенде ең әуелі мұндағы ауаның шыны мен қала ішіндегі ауадан ерекшекен айтып өту керек. Жасыл желек, алуан түрлі өсімдік, қызылды-жасылды гүлдер, жоғарыдан қол бұлғайтын биік-биік ағаштардың бәрі жанға шипа, емге дәру. Сол себептен де кез келген келуші жан бұл баққа үлкен мегаполистің шуылынан шаршап тынығуды құп көреді. Жасыл шөптің үстін жалаң аяқ басып, бүкіл ағзаны демалдыру қандай ғажап десеңізші. Тіпті көктің үстінде табиғат анаға еркелеп, билеп, желмен жарыса жүре бергін келеді, жүре бергін келеді. Табиғат пен адамзаттың арасындағы тылсым байланыс сезіледі. Адам табиғаттың ажырамас бөлігі. Сондықтан халқымызда жер ана деген ұғымның қалыптасуы бекер емес. Ауданы ауқымды аумақты аралау оңайға соқпайды, бірақ мұнда тек қана екі аяғыңыздың күшіне сенім артқан абзал. Алайда егер барар жеріңізді толық білгіңіз келсе, ботаникалық бақтың әр тұсында сіз тұрған жер мен баратын орындарды нұсқап тұратын карта бар. Бұл бір жағынан ақпарат көзі болса, екінші жағынан адаспауға септігін тигізеді. Парат демекші, бұл жерде көзге түсетіні үлкен тақтайша. Онда ботаникалық бақтағы өсімдіктер туралы сандар арқылы сөйлейтін деректер бар. Осы саланы зерттейтін, аса қызығушылықпен зерделейтіндердің қатарында болсаңыз, сізге таптырмас мәлімет екені анық. Қай уақытта да табиғаттың ажырамас бөлігі өзен мен көлдер. Ботаникалық бақты жасыл желекпен бірге ажарландырып тұрған әр бөліктен кездесетін шағын көлдер. Өздігімен бөліктеніп, көлшік болса да көркем рең беріп тұр. Сол тіршілік иесі демекші, ботаникалық бақта әдемі мынандай екі көл бар. Бұл көлде үйректер жүзіп, балықтар сүңгиді. Үйрек дегеніміз бұл бер жағы ғана. Бақты ары қарай аралай түскенде алдыңыздан тағы осындай көл шығады. Ал бұл жерде махаббаттың символына айналған аққулар жүзіп жүргенін көру бақытына ие болдық. Аққуды қазақ халқы ежелден қастерлеп, бақыттың бастамасы, жақсылықтың жаршысы, пәктіктің, сұлулықтың белгісі деп есептейді, әрі киелі құс санайды. Бұл жерге жиналған көпшілік ғаламат тіршілік иелеріне тамсанумен жүр. Қасына тақаған сайын қос шыбаққу ақырын жылыстай берді. Дегенмен адамзатқа еттері әбден үйренген, орнынан арлы-берлі қозғалақтағанмен ұшуға талпынған жоқ. Өздеріне сұқтанған қызыққан көздерге еті үйренген, сылаңдан айдын шалқар көл бетінде әр түрлі әрекет жасап біздерді өзіне тарта түсті. Алматыдағы ботаникалық бақтың сұлығына тамсанып жүрумен қатар, ентікті басып, бағамдайып қарап отыру жанға бір жылулық сыйлайды. Мұндағы сайдың тасындай қаз қатар тізілген әдемі сәкілерге тізе бүгу арқылы айналадағы көрініске тамсана қарау да өзінше бір ләззат сыйлайды. Құдды нағыз кереметтің бірі дерсіз.
Әрине, мұндай әрі демалыс ордасы, әрі денсаулыққа пайдасы зор орта, әрі ғылыми жұмыспен шұғылдануға арналған мекемеге келемдеушілерге әрдайым ботаникалық бақтың есігі айқара ашық. Тек жалпыға ортақ ережелерді сақтап, табиғатты ерекше құрметтеп, мұндағы әрбір алдыңыздан шыққан жасыл желекті, жануарды аялауды ұмытпаған абзал. Яғни, пайдаң тимесе, зияның да тимесін деген қағиданы естен шығармау қажет. Ал бастысы, әдемі өлкені аралау үшін мынандай ақпарды біліп жүрсеңіз, жетіп жатыр. Ботаникалық баққа кірудің әртүрлі тарифтері бар. Мүмкіндігі шектеулі жандар мен 7 жасқа дейінгі балалар тегін, зейнеткерлер, студенттер 300 теңгеден, ал оқушылар 200 теңгеден кіре алса, ересектердің кіру құны 500 теңгеден. Касса жүйесі ботаникалық бақтың қажеттілігі үшін жеке жасалынды. Жылдық, айлық және жарты жылдық абонементтер де ойластырылған. Олар QR-код арқылы жұмыс жасайды. Одан бөлек бүкіл отбасына арналған тарифтер де енгізілген. Бағаларды ботаникалық бақтың жеке сайтынан немесе қордың арнайы тапсырысымен жасалған мобильдік қосымшасынан білуге болады. Ботаникалық бақты қайта құру жұмыстары жүргізілуде. Соның ішінде 15 миллион долларды құраған меценат Болат Өтемұратовтың қайырымдылық жобасы 2018 жылы басталған. Ол қоғам ойымен санасу, экологтармен, дендрологтармен, ландшафт дизайнерімен биокөптүрлілікті сақтап қалу үшін мамандармен кеңесінде бірнеше кезеңдерге бөлінген. Бір сөзбен айтқанда, ботаникалық бақ тек сыртқы көрінісі жағынан ғана емес, ішкі жай-күйін жақсартуы арқылы толассыз еңбек етіп келеді. Павильонда қарлы шыңдар көрінетін солтүстік партерге көрініс ашатын кафе-зона орналасқан. Мұнда экскурсияға дейін демалу үшін кофе, чай, сусын және түрлі тәттілер сатып ала аласыз. Қайта құру жұмыстары барысында Тимирязев көшесі, Атакент кешені және Әл-Фараби даңғылы бойынан, яғни үш жаңа кіру жолдары ашылды. Мысалы, Тимирязев көшесіндегі алаңда бұрынғы металл қақпаның орнына жаңа сәнді ғимарат бой көтерген. Жанында ботаникалық бақтың пайда болу тарихы жазылған тақтайша орнатылған. Осылай күрделі жөндеу жұмысынан кейін ботаникалық баққа кіруге арналған үш жаңа жол пайда болды. Көктемгі құлпырған даладай Алматыдағы ботаникалық бақтың өзі де жыл сайын жаңарып түрленіп келеді. Сан алуан өсімдіктер мен ағаштар өсетін бақта биыл жаңарту жұмыстары қарқынды жүргізілген. 100 мыңдаған өсімдіктер отырғызылып, жасыл желекке күтім жасауға арналған заманауи құрылғылар орнатылды. Соның бірі әлденеше еректеліп жолдың жиегінен басталып, біраз алаңды алып жатқан мына құбыр. Ботаникалық бақтың ішіндегі мынандай құбырлар арқылы өсімдіктерге су жіберіп отырады, яғни бұл су жіберу өте тиімді, әрі суды үнемдей алады. Ботаникалық бақ демалатын кешен болғанмен оның ең негізгі жұмысы басқа. Өткені ботаникалық бақ ғылыми зерттеу, мәдени ағарту, іс тәжірибелік оқыту мақсаттарымен өсімдік өсіріп, оны зерттейтін ботаникалық білімді насихаттайтын мекеме. Ғылыми зерттеу және ғылыми мәдени өндірістік орын. Бақта тірі өсімдіктердің топтамасын жинап, олардың көмегімен өсімдіктердің сан алуандығын және жердің өсімдік әлемінің байлығын зерттейді. Ботаникалық бақтардың басты мақсаты жаңа өсімдік түрлерін ашу, оларды кешенді зерттеу және интродукциялау. Ботаникалық бақтардың көбінде дендрарий, альпинарий, су өсімдіктері мекендейтін тоғандар бар және пайдалы өсімдіктердің экспозициялары орналасқан.
Бір айта кетерлігі, Алматы ботаникалық бағы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес ерекше қорғаудағы табиғи аумақтар туралы республикалық мәндегі айрықша қорғалатын табиғи аумақтар тізбесіне еніп, осындай биік мәртебе еншіледі. Енді мемлекеттік ботаникалық бақ табиғатты қорғау және ғылымды ұйымдастыру мәртебесін иеленген үнемі қорғалатын табиғи аумақ болып табылады. Айтулы үлкен ғылыми мекемеде көптеген академик, ғалымдар, ізденушілер, студенттер ғылыми қызмет атқарады. Өсімдіктерді зерттеп ғылыми еңбек жазады. Онда өсімдіктер әлемін, соның ішінде сирек және жойылып кету қаупі төніп тұрған өсімдіктер түрлерін сақтау, қорғау, оларды өсіп өндіру және пайдалану орайындағы зерттеулер мен ғылыми әзірленімдер жүргізіледі. Алматы бас ботаникалық бағы мен ботаника және фитоинтродукция мекемесі бір-бірінен ажырағысыз, бір тұтас ағза десе де болғандай. Оларды бөліп жаруға болмайды. Екеуі де сонау КСРО ғылым академиясының Қазақстандық бөлімшесінің ботаникалық секторы жанынан құрылған. Ғылыми орталықтың қайнар бұлағы ботаника және фитожерсіндіру институтының бас директоры, биология ғылымдарының докторы, Қазақ ұлттық жаратылыстану академиясының академигі Гүлнар Сетпаева ханым мекемеде ұзақ жылдан бері адал қызмет етіп келеді. Гүлнар Тоқберген қызының айтуына қарағанда, қай елде, қай жерде болсын ботаникалық бақтар әлемдік флораның тірі өсімдіктерінің бірегей банктері саналады. Осы тұрғыдан келгенде Алматыдағы бас ботаникалық бағымыз маңдайымызға біткен мақтанышымыз, құт берекеміз дер едім. Ол алқа тізбегіндегі асыл жақұттай еліміздің ботаникалық бақтарының жүйесін бастап тұр, дейді Гүлнар Сетпаева. Сондықтан баққа күнделікті күтім қажет. Ол еліміздегі мемлекет қорғауындағы бақта жан салып жұмыс істейтін жандардың еңбегі орасан зор екендігін баса айтып өтті. Ботаникалық бақты қаламыздағы баға жетпес байлыққа теңесек, оның құны қашанда қымбат. Табиғатқа кәдімгі мейіріммен адамның аяулы алақаны қажет болумен қатар, қыруар қаржы салыну арқылы оның келбетінің көркеюі мен әдемілігін сақтап тұру шарт. Бағалы нәрсенің құны тым жоғары, ал оны баптау, сақтау, ұрпақтан ұрпаққа аман-есен жеткізу тіпті қымбат әрі қиын екені айтпаса да түсінікті. Ботаникалық бақта ерекше дараланып тұратын жапон бағы бар. Оның маңайында арнайы жылыжайлар бой түзеген. Онда өсімдіктердің басым бөлігі Еуропадан әкелінді, бір бөлігі елімізден табылды. Бүгінде бақта сакура мен сирен ағаштары өседі. Қазір раушан гүлдерін отырғызу жоспарлануда. Әр
әр өсімдіктің дендрологтар мен ғалымдар белгілеген арнайы орындары бар. Отырғызу жұмыстары толық аяқталған соң, әрқайсына бөлек технологиялық карта жасалады. Оларға арнайы мамандар мен бақ қызметкерлері күтім жасайтын болады. Бақтағы аса бағалы, сирек кездесетін және жойылып бара жатқан өсімдіктердің бәрі еліміздің байлығы болып табылады. Сондықтан мұнда арнайы 700 түрлі өсімдікті өсіру қолға алынды. Мұнда алуан түрлі жаңа өсімдіктер үнемі түрленіп, жаңаланып, өсіп отырады. Өйткені қазір әртүрлі экологиялық факторларға байланысты жасыл әлем өзін жоғалтып жатқан айқын. Сол үшін де ботаникалық бақта жыл 12 ай жұмыс жасалынады. Жоғалып бара жатқан өсімдіктерге ерекше күтім жасалынып, оның орнын алмастыру үшін әртүрлі тұқымдар республикамыздан, шетелден арнайы әкелініп жатады. Жаңа түрлер қала климатымен сәйкестендіріліп, арнайы таңдалынды. Нәтижесінде 1300 әртүрлі ағаш, 130 мың көпжылдық, 3 мың раушан, 40 мың бұталар отырғызылған. Бас ботаникалық бақта жергілікті және басқа жерлерден әкелген 5,5 мыңнан артық өсімдіктер түрлері мен сорттар бар. Жалпы оның 100-ге жуығы Қазақстанның қызыл кітабына енген. Олар белгілі бір жүйеде топтастырылған. Бір қызығы бақта мульчер құрылғысы арқылы кеуіп қалған бұталарды сақтап, кейін тыңайтқыш ретінде пайдаланады. Ботаникалық бақта мына жерде тұрғандай әдемі емен ағаштарының қабыршықтары бар. Бұл арам шөптерден өсімдіктерді сақтау үшін арнайы қойылған. Ботаникалық бақтан бір қатарда сап түзеген солдаттар тәрізді бой көтерген әдемі ақ қайыңдарды да жол жағалай көре аласыз. Қайыңдар тұқымдасына жататын сымбатты ағаш ұшар басында үкідей шоқтанып, биік бойлап өседі. Дегенмен аса кәрі қайыңның ауыр бұтақтары мәжінін талдай төгіліп тұрады. Ашық жерлерге қайың кейде жеке дара өседі, бірақ көп ретте олар орман болып тұрады. Жазғы жап-жасыл шөп пен жайнаған гүлдің ортасында тұрған ақбалтыр қайың тоғайы ол бір ғажайып сурет. Дәл осы картинаны сіз ботаникалық бақтан міндетті түрде таба аласыз. Ботаникалық бақтың қайыңдарын аралай жүріп келесі бөлікке өтес. Ол көлемі 140 шаршы метр болатын батыс павильон. Атакент көрме кешені аумағымен жалғасады. Павильонда барлық қажеттіліктер бар. Басты ерекшелігі кішігірім дәлізі бар. Ал қабырғалар қызыл кірпіштен тұрғызылған. Оңтүстік павильон Әл-Фараби даңғылы бойында орналасқан. Бұл павильонда арнайы күннен қорғайтын шыны бар. Әрі бұл жерде жасанды су көзі бар, ашық террасаға жол ашады. Оның аумағы 370 шаршы метр. Бұрындары оңтүстік бөлігінде ашық кеңістік болатын. Ал қазір көптеген шөп түрлері мен үйеңкі, линден ағаштары қатарлаза отырғызылған жаңа партер бар. Ботаникалық баққа келген адамдар тамаша табиғат өңірінде әдемі кадрлар мен картиналардың ұзаққа сақталуын қалайды. Сондықтан да өміріңіздің ең шуақты сәттерінде есте қалдыру үшін бейне және фото түсірілімдер жасауға мүмкіндік бар. Өмірдегі әрбір тірі жан баласы секілді табиғаттың да киесі қасиеті болады. Алматыдағы ботаникалық бақ сондай қастерлі мекеннің бірі. Ендеше қоршаған табиғатты тамашалайық, әрі аялайық. Осымен гүлзарлар толы саябаққа жасаған саяхатымыз тәмам. Алматылайық бағдарламасының келесі санында жолыққанша, сау, саламатта болыңыздар.